14 жасқа толған балаларға арналған. Ассалаумағалейкум. Әр жексенбінің кешінде тойлы арнаны қосып, жексенбілік кеште өтетін 11-ші студия хабарын күтіп отырған ардақты телекөрермендер. Ақпаратты бізден бірге танып, шолу жасап, талдау жасап, және де қонақтармен танысуға шақырамыз. Бәрекелді. Олай болса бүгін әдетке айналып бара жатқан сияқты екеумізбіз тағы да. Бірақ дей тұрғанмен бізде қонақта екеу болайын деп тұр. Бүгін ол жайында алдағы бағдарламаның уақытында көре жатасыздар, ал дәл қазір әлемнен сәлем айдарынан бастаймыз. Ал, Тәке, әлемнен сәлем айдарын мен жалпы енді әлемдік деңгейге шығып жатқан өзіміздің бауырларымыз жайында бастағым келіп отыр. Жерлестеріміз жайында, отандасымыз жайында. Ақтаулық жігіт, яғни жер шарының тұрғындарының ішіндегі 99%-ден жоғары болып шықты дейді. Интеллектісі жағынан. 23 жастағы ақтаулық Алдияр Семедяров бүкіл әлемдегі ең ақылды адамдарының басын біріктіретін Менса қауымдастығының мүшесі болды деп хабарлайды. Оның ақыл-ой деңгейі жер тұрғындарының 99%-нан жоғары болған. Алдияр Семедяров енді Ақтауда 2016 жылы 4-ші мектеп гимназияны бітірген екен алтын белгімен, және ұбт-дан 124 балл жинаған дейді. Мектепте физика пәнін сүйіп оқып, сол жайында республикалық сан түрлі олимпиадалардың жеңімпазы атанған дейді. Енді расымен білімге құштар, болашағын үміт күтіретін осындай жастарымыз көбейіп жатқанда қуанасың әрине. Оның ішінде мына Менса дейтін қауымдастық дейді. Енді мен өз басым Менса деген қауымдастық бар екенін білмеген екен. Мен де жаңа сен естіп отырмын. Менса деген енді өздері бір қауымдастық құрып алып, соған жаңағыдай нені халықаралық деңгейде жасау үшін істеп отыр. Бірақ кім біледі? Бірақ дей тұрғанмен сол қауымдастықтың әлемдік біздің осы ақтаулық бауырымызды, отандасымызды мойындап, жаңағыдай интеллектісі жер тұрғындарының 99%-нан жоғары санап отқандығы біз үшін қуантады. Бұл менің ойымша жалғыз осы Алдиярдың емес, жалпы біздің қазақтың үлкен жеңісі деп ойлаймын. Негізі осындай жігіттерді біз танытуымыз керек қой. Әлемге, елде, бізде жаңағы енді ешкімге тигізгім келмейді, бірақ бізде жаңағы вайнер, блогер, осындай айқайлағандар, солардың атағы көбірек. Осындай кәдімгі мегамозгтар, яғни осындай миымен жұмыс істеп, елге интеллектісімен пайда кеп, осылардың арқасында прогресс болатын. Осылар ғылыми қозғалыс жасайды. Сол үшін де осы біздің ел президенті кеше Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы білімді жастарға, ғылыммен айналысатын жастарға баса назар аударып, соларды қаржыландырайық, соларға сыйақылар тағайындайық, мотивация берейік деп жатқанда осы болса керек. Себебі расымен сен айтып отқандай, қазір мына подписчигімен сыйласатын заман болып кетті. Неше лайк жинадың? Сен де соңғы суретіне 100 лайк па қойсаң адам емессің? Сен адам емессің. 100-ге жетпей ма лайктар? Біз сияқты минимум 150 мың болу керек қой деген сияқты. Енді не болса да өзі әр заманның өзінің бір осындай феномендері болып тұрады ғой. Бұл да бір осы заманның бір феноменальный дүниелер шығар деп ойлаймын, бірақ бұл уақытша нәрсе. Менің түсінігімде бұлар уақытша нәрсе. Бұл өтеді де кетеді, ертеңгі күні бір шынайылық қайтадан орын алады деп ойлаймын. Мен ойлаймын да, Исаак Ньютонның кезінде де бір айқайлап жүрген бір блогерлер болған шығар, газет жазып ше. Ол қайда, Исаак Ньютон қайда ше. Сондықтан заман бәрін өзінің орнына қойып тастайтын сияқты уақыт. Енді жаңа премия деп қалдың ғой, жаңа қолдау деп ше. Google компаниясы өзінің қызметкерлеріне практикант болсын, кәдімгі қызметкер болсын, стажер болсын, 1600 долларда. Жастар практикасымен барғандар болсын. Бізде ұрлаған ғой программаны. Солардың барлығына 1600 доллардан премия беріп жатыр екен. Тамаша. Неге? Өйткені олар жаңағы қашықтықта жұмыс істеудің заңдылығын сақтаса, 1600 доллардан премия беріп жатыр екен. Орысша момышылының тәртіпке бас иген құл болмайды, тәртіпке болмайды деген сөз осы болса керек. Расымен тәртіпке бас иді, құл болған жоқ, бірақ оларда енді ақшта, мысалға ақшта андай не жоқ қой, қатты андай не дамып кеткен да, мен қарсымын, мен бірдеңемін, андай оларда қоғамдық иммунитет дегенге бір түсінік аздау да. Сондықтан олар кинотеатрға неге топтап бара береді, сосын адам саны да көп. Ол жақта омикронның да даму қарқыны өсіп келе жатыр екен. Сондықтан сол ең болмаса Google компаниясы сол омикронның дамуына қосқан үлестерің үшін деп сондай премия беріп жатыр екен.
Енді олардың премия беретіндер еті, өткені 2008 жылы әлемді кризис болған кезде сол Google компаниясы мен Apple компаниясының ғана акциялары төмен түспеген екен. Қалған компанияның бәрі құлдырап кетсе, сол екеуі өзінің қалпында қалған дейді. Осының артынша мен әлемдік деңгейдегі тағы да бір онша емес жаңалықты оқығым келіп отыр. ЮНИСЕФ кедейлікте өмір сүріп жатқан балалар саны артқанын хабарлап, дабыл қағып жатыр екен. COVID-19 індетіне байланысты 2019 жылдан бері кедейлікте өмір сүріп жатқан балалардың саны 100 миллионға жетті хабарлап отыр екен. Біріккен ұлттар ұйымының балалар қорының есебіне сілтеме жасап, Тенгринюстің тілшісі. Қордың есебінде COVID-19 кезінде кедейлік, денсаулық, білімге қол жетімділік, тамақтану, балаларды қорғау және психикалық сауаттылық сияқты балалық шақтағы негізгі мәселелерді шешуде ондаған жылдар бойы алға жылжуға әкелетін әртүрлі қиындықтарға тоқталып өтті дейді. COVID-19 пандемиясы біздің 75 жылдық тарихымызды балалар үшін прогресске төнген ең үлкен қауіп болды. Аш мектепке бармайтын, зорлық-зомбылыққа ұшыраған, кедейлікте өмір сүретін немесе үйленуге мәжбүр болған балалардың саны өсіп, медициналық көмекке, вакцинаға, жеткілікті тамақтану мен негізгі қызметтерге қол жетімді балалар саны азайып келеді. Біз алға жылжудың орнына артқа кетіп барамыз деп ЮНИСЕФ атқарушы директоры Генрита Фор дейтін ханым хабарлап отыр. Енді бұл әлемдік апатия деп ойлаймын. Расымен осы кешегі пандемия әлемді біраз әбігерге салды, әлемнің экономикасын, руханиятын бір сәтке тоқтатып тастады ғой. Соның енді әсері деп отыр ғой. Біз 75 жылға артқа жылжып кетіп бара жатырмыз. Сыныққа сылтау сияқты менің ойымша ше. Өздерінің жұмысы дұрыс айтқаннан кейін. Өйткені мынандай да Тони Старк деген комикстің кейіпкері бар да, сол айтады. Жүре алмасаң, жүгір дейді да. Жүре алмадың ба, жүгір дейді. Яғни ол деген сөз енді жүре алмай тұрған адам қалай жүгіреді деген сөз, бірақ оның айтып тұрған мағынасы ситуация қиын ба, ситуациядан шешім тап деген сөз ғой. Мысалға, пандемия келді, қашықтықтан оқуға көштік. Бірақ әрине білімнің деңгейі төмендеді, бірақ одан білім беру тоқтаған жоқ қой. Білім алам деген адамға ше. Жұмыс тоқтады, мемлекеттен шамалы көмек болды, бірақ мемлекет түсінді да, әрі қарай оны ұстай алмайтын шамалы шектеумен ашты. Яғни шешім тапты белгілі бір деңгейде. Шектеуді қабылдап, адамдар бір жаққа шығу үшін вакцина қабылдап, әйтеуір өздерінің шамалы не қылды да, қауіп деңгейін төмендетті. Сондықтан да мен ойлаймын, кез келген ситуациядан шешім бар, тек қана оған ойлану керек сияқты, біреуге ысырып, біреуді кінәлай бермейше. Сол менің ойым. Бірақ бір жағы осы пандемия кеше осы 2 жылдың бедерінде, мысалы карантин болды, локдаун болды, тағысындағы дегенде, бірақ дей тұрғанмен шын мықтыларды бір електен өткізіп алған сияқты деп ойлаймын. Расымен өзін мықты деп көрсеткендер білімде болсын, ғылымда болсын, мәдениетте болсын, руханиятта болсын, жалпы саясатта болсын, осы жерде өздерін көрсете алды деп ойлаймын. Құрметті телекөрермендер, бағдарламамызды әрі қарата жалғастырамыз. Олай болса, ел құлағы елу айдарына кезек берсек деп отырмыз. Тамаша. Ал ел құлағы елу айдарында ел жаңалықтарына ойыссақ деп отырмыз. Талғат, жалпы мен осы елдегі жаңалықтарды бір-біріне жалпы шиеленісіп жатқан, бір-біріне қатысы бар екі жаңалықтан бастасам деп отырмын. Біріншісі, биыл Қазақстанда 1500-ден аса сыбайлас жемқорлық қылмысы тіркелген дейді. Мәссаған. Неге сонша аз? Қалай біздің елде 1000 масқара. 2021 жылғы 11 ай ішінде дейді 1500-ден аса сыбайлас жемқорлық қылмысы тіркелді. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа іс-қимыл агенттігі мәлімдеп отыр. Бүгінде агенттік 2021 жылдың 11 айдағы қорытындысы бойынша республикада 1576 сыбайлас жемқорлық қылмысын тіркеген. Сыбайлас жемқорлық жасаған 1280 адам әшкереленді. Оның 159-ы әртүрлі дәрежедегі басшылар дейді. Мемлекет бюджетіне 20 миллиард теңгеден аса залал өтелді дейді. Енді 20 миллиард теңге демек желінген бұл. Сол 20 миллиард теңге қайтадан орнына түсіп жатыр. Ол дұрыс. Бірақ осы жемқорлардың түбімен жоймасақ, біз түбімізбен қырылып кететіндей қауіп бар. Мынандай сұрақ туындайды. Солар қайдан пайда болады? Бергеннен ба, әлде өздері айта ма екен, әпкел деп ше. Біздің халық өзі сондай үйрететін сияқты, сондай ше. Бір нәрсе беру керек. Бір нәрсе беру керек. Ондай дүниені мысалға екі жақты фактормен қарастыру керек. Алатындар да бар, демек беретіндер де бар. Дұрыс па? Ол бар немесе қыз бар деген сияқты не қой, екі жақты. Енді бұл жерде біз мына халықтың өзіне деміз, дұрыс айтып жатсың, құлағдар қылып. Расымен заңды түрде жасалу керек жұмысты кез келген адам ол міндетті жасау.
ол өзінің міндеті болғаннан кейін сен оған ештеңені беруге де, одан ештеңе алуға да құқың жоқ. Және оған ол қылмыспен қаралатындығын осы әлі түсінбей келетқандарына мен таңмын да. Расымен сен жауапты қылып отырғызды ма бір құзырлы органға? Сен сол үшін жауаптысың ба? Ең бірінші сен сол жауапты қызметіңді адал атқаруға тырысу керек. Сосын жазды күні антимониторингтік топтарға комиссия құрып оқу орындарын аралау керек. Қабылдау комиссиясының жұмысында 500 теңге деген бар оқу орындарында ше, колледждерде, кейбір университеттерде ше. Сен құжат тапсырасың ол жаққа. Сонымен қатар қабылдау комиссиясының жұмысына 500 теңге беруің керексің ше. Мысалы ол қабылдау комиссиясының жұмысына айлық алып отыр біріншіден. Екіншіден ол заңсыз нәрсе де, сен құжат тапсыруға тегін тапсырасың. Ол қабылдау комиссиясының жұмысына сен ақша беруге міндетті емессің. Соны білмейді, кәдімгідей 500 теңгесін ұстап кетеді ше. Енді мақұл біреуге ақша емес шығар, бірақ ойлашы, 1000 адам тапсырып 500 000 теңге ғой. Мысалға ше. Сол нәрсені де бір ескеру керек та. Жаман, біз ол жемқорлықты төмен жоймасақ, расымен төмізден құрып кететін қауіп бар. Мен айтарым дегенім, жалпы осы кез келген жауапты салаға барған адам ең бірінші өзінің кабинетінде өзінің бір семейный суреті болады, отбасылық суреті. Соны алдына қойып қойса деймін да. Ол сол суретке қарап тапсына балама новый машина керек еді. Сол кезде бір ар-ұят оянатын шығар, осы бала шағамның оны әр жағын ойлау керек қой. Енді елдегі жаңалықтың бірі осы аптаның бедерінде орын алған Сенат төрағасының Қызылордаға іс-сапары. Іс-сапар оңды болды деген ойдамын, себебі сол іс-сапардың барысында үлкен жиын өтті, театрдың ғимаратында. Сол жиында біршама осы мемлекет үшін, ел үшін тер төгіп жүрген азаматтар мемлекеттік наградалармен марапатталды. Және мен үшін бір үлкен жаңалықтың бірі болған Тоқтар Әубәкіров ағамызға Қызылорданың құрметті азаматы атағы берілді. Бұл деген енді үлкен жаңалықтың бірі деп ойлаймын, себебі расымен ол кісінің Қызылордамен байланысы өте көп. Ең басын айтқанның өзінде де қазақтың тұңғыш ғарышкері осы Қызылордадан ұшқан болатын, Байқоңырдан. Одан қалды кезінде осы депутат болып халық қалаулысы сайланатын кезде Қызылорданың атынан шығып сайланып, сол кездері сондай болды орысымен. Жалпы енді Қызылорда менен ғарыш, Қызылорда менен әлем бір үлкен байланыс бар сияқты. Сол тұрғыда енді мен осы Тоқтар ағамызды расымен өзіміздің атымыздан, біздің теле компаниямыздың атынан расымен шын жүректен құттықтаймыз. Сонымен осы тағы да бір қатар азаматтар бізде осы Қызылорда қаласының құрметті азаматын алған болатын. Ерен еңбегі үшін медальдарын алды. Мұрат Бақтиярұлы да құрметті азамат алды. Және алтын сапаны осы жылы бізде Абай Дәулет компаниясы жеңіп алды. Абай Дәулет компаниясы және оның басшысы Мұрат Сәрсенбаев ағамызды шын жүректен құттықтаймыз. Расымен Қызылорда өзінің ақ күрішімен танылған, әлемге танылмал қала десек болады. Соның ішінде осы бір қатар компаниялар бар, тынымсыз еңбек етіп келе жатқан. Тәуелсіздіктің қарсаңында осы кісілер осындай құрметке ие болып жатса біз қуанамыз. Соның бірі осы Абай Дәулет компаниясы. Біздің ең басты жаңалығымыз облыстағы шыны зауытының пеш іске қосылуы. Тамаша. Ол да біздің экономикамызға жаңа бір серпін деп айтуға. Облыс әкімі мен Сенат төрағасы келіп ашты да. Пешін отын жақты. Енді алдағы уақытта бір саудалы бір ірі кәсіпорынға айналады деген сенімдеміз да. Не дегенмен енді біз күріште тұрдық. Енді қазір су тартылып жатыр, бәлкім ол да бір егін шаруашылығына кризис алып келуі мүмкін ше. Шыны зауыты ол бір экспортқа альтернатива да, жақсы. Яғни біз Қазақстанды, оның қасымыздағы елдерді шынымен қамтамасыз етіп отырсақ, біздің экономикаға үлкен үлес қосады деген ойдамыз. Экономика, одан қалды қанша жұмыс орны ашылады, қаншама адамдар мысалға жұмыспен қамтамасыз етіледі деген секілді ғой. Бұл жерде шетелдік инвесторлар мүмкін сол қызығушылық танытып өзінің бір ұсыныстарымен келе жатар. Енді расымен осының барлығы осы 30 жылдықтың бедерінде жасалып жатқан үлкен іс-шаралар, қуантарлық дүниелер, осы қуантатын дүниелеріміз көп болсын. Дәл осы жерде мен келесі айдарымыз қонақпен сұхбатқа көшсек деп отырмын. Жақсы, жақсы. Құрметті көрермендер, бүгін біздің бағдарламада өте ерекше қонақ. Канададан келіп отқан профессор Сет Агбо. Welcome, Seth, in our channel and our program. Nice to meet you. Thank you. Және тағы бір қонағымыз Қызылорда, Қорқыт Атындағы Қызылорда университетінің халықаралық байланыс бөлімі жетекшісі Гүлназия Әлмахановаға қош келдіңіз. Енді біз білім тұрғысында, бүгін жалпы халықаралық деңгейдегі білім тұрғысында әңгіме өрбітетін боламыз.
енді алғашқы сұрақты мен өзім қойсам ба деп отырмын, рұқсат болса. Сіз үлкенсіз ғой бұл бағдарламада. Гүлназия ханым, енді қош келдіңіздер. Енді сізге және сіз арқылы біздің негізгі қонағымызға сұрақ. Жалпы Қызылордада қазіргі таңда Қорқыт Ата университеті енді расымен де бетке ұстар Қызылорданың нөмірі 1 университет десек болады шығар енді. Талғат Жидас Саурат дейді. Осы тұрғыда қанша уақыттан бері осындай халықаралық деңгейдегі білім сапасына, білім беруге жүйеге көшті Қорқыт Ата, және бізге келген осы мейманымыздың, канадалық профессордың өзінің ойы қалай екен, біздегі жеткіншектердің, студенттердің аяқ алысы қалай білімге деген? Енді университетіміздегі бұл халықаралық байланыс бұл кеше шықты деп айтуға болмайды. Яғни бұл бұрыннан келе жатырған байланыс. Университет енді университеттің айтып жатырмыз, 85 жылғы тарихы бар деп, енді 85 жылдан бері болмаса да, соңғы осы тәуелсіздік алғаннан кейін жаймен осы шетелдік университеттермен қарым-қатынас жасауға университет талпынып келе жатыр. Енді қазіргі уақытта университеттің енді 150-ге жуық шетелдік университеттермен байланысы бар, меморандумы бар. Былай студенттер алмасып, жаңа оқытушыларды алмасып жұмыстар жасалып жатыр. Енді осы қараша айының соңында осы Сет Агбу деген канадалық Лейкхед университетінің профессорын шақыртып отырмыз. Қазіргі уақытта психология педагогика кафедрасында 1 ай бойы сабақ береді. Енді Сет мырзаның айтуы бойынша студенттерге, біздің магистрант, докторант студенттерімізге көңілі толады. Яғни берген сабағын студенттер бар ынта-жігерімен тыңдайды, және содан нәтиже шығара біледі деп, өзіне ұнап отыр енді жалпы, өзінің көзқарасы солай. Енді бізде Сеттен сұрасақ, қазіргі таңда біз тәуелсіздіктің бір көрінісі да ол, біз тереземіз тең басқа елдермен, көп елдермен қарым-қатынас жасап жатырмыз, бізге келіп жатыр, біз барып жатырмыз. Сет енді өзінің тәжірибесінде көптеген елдерде болған шығар. Қазақстан, оның ішінде Қызылорда несімен ерекше? Соны сұрасаңыз. And he is asking that you've been in many countries, foreign countries, and in many cities in Kazakhstan, and exactly Қызылорда city. How do you like the Қызылорда city and some, how can I say, in which thing in Қызылорда you like more? Yes, I love Қызылорда city very much. In fact, I've been to several cities in Kazakhstan, and what I look for in a city, all is in Қызылорда, the hospitality of the people. That's the first thing. Everybody smiles to me. Everybody seems to like me. Actually, I take on the average 150 photos a day with people, which shows that they really want you, they like you, and have welcomed you to the city. I meet people in the street, they greet me, alaikum salam, salam alaikum. I tell them, so I greet them back, and it's so refreshing. The hospitality is great. That's the first thing. And I like balik also, fish. And this seems to be the Balik city of Kazakhstan. Yeah. So I love that too. Енді мен Қазақстанның бірнеше қалаларында болдым дейді. Қызылорданың бір жақсы көретін жерім адамдардың осы қонақ жайлылығы дейді. Адамдар әрқашан күлімдеп жүреді дейді. Мені көрсе күлімдейді дейді. Сосын жаңа күніне 52 рет, енді орташа шаққанда 52 рет суретке түседі менімен дейді. Яғни осылай қонақ жайлылығы өте жақсы ұнайды дейді. Адамдардың мейірімділігі ұнайды дейді. Сосын жаңа балық деп айтып отыр. Қазақстанның жаңағы балыққа толы қаласы болып отырмыз ғой енді. Дария тартылып отыр дейсің. Түсінікті. Тағы бір сұрақ қойып иә, қойын. Енді мысалға бізде енді шетелден азаматтарды жақсы көреді. Қазақстанда болсын, неде болсын, кейбір кезде енді шаршамай ма суретке түсуден, мысалы бәріге сізбен суретке түсейік дейді, оның үстіне кейде бір түрлі бір қарап күлет шығар. Енді ол бірақ бір жек көргеннен или бір не ғана емес, ол бір бізге қызық та, сырттың адамы бізге қызық. Енді бұл кісі өзі бір ай уақыты біткеннен кейін қайтып, осыдан кейін қайттан келу ойында бар ма қайтадан, немесе қалай болса? He is asking that when people ask you to take a photo with you, how do you feel yourself? And exactly the local people are
love foreigners, and for that reason they are asking to take a photo. And how do you feel in that case? And when you go back to Canada, what you are going to do? Do you have an idea to come back to Kazakhstan? Well, I'll answer the last question, whether I have an idea to come back to Kazakhstan. One day, I was teaching at Al-Farabi University in Almaty, and the president had a big meeting at the rector and asked me, how do you like Kazakhstan? That was a very good question. And the answer I gave him was that if there's life after death, I'll ask God, Allah, when I die, that if I will come back to earth, if I become another human being, God should make me a Kazakh. Your reincarnation. Yes, I should become a Kazakh. Енді аударып өтейін. Соңғы сұрағына жауап берейін, егер жаңағы еліме қайтқаннан кейін не істейтін туралы жоспарын айтып жатыр. Егер дейді, өлгеннен кейін егер Құдай ар жақта дейді, мені жердің бетіне қайтадан басқа адам ретінде жіберетін болса, дейді, мен міндетті түрде Қазақстанға келер едім дейді. Бұл неден шықты дейді? Бұл Сет мырза Алматыдағы Аль-Фараби университетінде сабақ берген. Сол кезде ректоры сұраған екен, Қазақстанды қалай ұнаттыңыз ба, жақсы көрдіңіз ба дегенде, сол кездегі берген жауап екен осы. Яғни, егер Құдай мені қайтып жарататын болса, мен Қазақстанға келер едім дейді. Тамаша. Сұрақ. Енді мынандай сұрақ қойғым келіп тұр. Енді бізде қазақтарда жалпы білетін шығар, бұл кісі отбасылық, құндылық, онан қалды жаңағыдай елге, жерге деген сағыныш бізде басымырақ болып тұрады да, қай кезде де. Осы тұрғыда енді бұл кісі әлемді шарлап, Қазақстанда біліммен бөлісіп жүр, бұл өте құптарлық дүние. Осы тұрғыда бұл кісі енді қаншалықты өзінің туған жеріне деген сағыныш қалай болады, соны қалай жеңеді туған жерге деген сағынышты. And he's asking that the people in Kazakhstan, most people love their country, their family. When they're abroad, they miss their country. And he asks us, how do you cope with this feeling? For example, you are traveling around the world, and when you miss your country, when you miss your family, what do you cope with this feeling? How do you cope with this feeling? Yes, Kazakhstan is one of the places that I come to, and I don't miss anything. Because all that I get from my family, I get it from Kazakhstan. I make friends very fast here, and I'm not lost, like alone or lonely in a place that I have nobody to help me. And every time everybody wants to help me with something. So it's hard for me to miss my home. I don't miss my country at this moment. I go to many countries around the world, and I want to go back fast. But when I'm in Kazakhstan, I want to stay longer. Енді бұл кісінің жауабы бойынша, Қазақстанға да мен енді көптеп келіп жүрім дейді, бірақ Қазақстанға келген кезде менде бір өз елімді, отбасымды сағынатындай сезім болмайды дейді. Өйткені Қазақстаннан мен оның барлығын таба аламын дейді. Бұл жақта мен көп достар таптым дейді. Достардың барлық адамдары маған көмектескісі келіп отырады дейді. Мен басқа да елдерге бардым дейді, бірақ ол елдерге барғанда еліме қайтқым келеді деп тұрады дейді. Ал бірақ Қазақстанға келсем, мен Қазақстанда ұзағырақ қалғым келеді дейді. Яғни Қазақстанға келгенде мен елімді, отбасымды сағына алмаймын, барлығын өз үйімдегідей сезінетін болады. Бұл сұрақты қоймаса болмайды енді. Екі сұрақ. Қандай кітап оқығанды жақсы көреді? Қандай кітап оқуға кеңес береді? Және қандай киноларды көреді? Өзінің бір топ 5 киноларын айтса. He's asking about your favorite movies and what kind of books do you like to read? And do you have some recommendations about books and films? Yes, actually, when I'm in Canada, I don't watch a lot of modern movies. I watch the old movies on a channel called Turner Classic Movies, which we call TCM. These movies show Cary Grant and the old actors, and there's a lot of meaning in those days when people act. They just don't act carelessly, they act to tell a good story. So I have a lot of people that I really want to watch in movies, such as Gregory Peck, Cary Grant,
Audrey Hepburn, all were my favorite movies, and these are the movies I watch. So if you really want to see a good movie, check out those classic movies. Енді аударып өтейін, бұл кісі енді Канадаға барған кезде мен негізі классикалық киноларды көргенді жақсы көрем дейді. Өздерінің сол Канадада классикалық каналдары бар екен. Яғни классикалық киноларда, ескі киноларда, ескі актерлар, олар енді басқа мәні бар дейді. Яғни ондай қазіргі жаһандану заманындағыдай кино емес, бір мәні бар, адамға бір берері бар фильмдер дейді. Яғни ол жерде актерлардың да айтқан сөздері, яғни адамдармен қарым-қатынастарынан бір жақсы нәрселер үйренуге болады дейді. Енді жаңағы Одри Хепберннің киносын айтты, Келли Гранттың киносын айтты, Грегори Пек, Killing Mockingbird, Humphrey Bogart. Free Bogart. Я осы киноларды айтып отыр, осы киноларды көруге кеңес береді. Не ғой? Silver Age of Hollywood. Yes. Silver Age of Hollywood. What's about book? Yeah. Yes, books. I like reading books that tell stories about values. That is the traditional thing that people should do to make their life better. I don't like reading about violence, killings and other things. I like stories that end nicely. Happy end. Yes, I normally don't want tragic stories. Whenever I read them, I don't feel good and I don't sleep well. So I like to see stories that end very well. So those are the kind of books I read. Енді кітаптарынан айтады, яғни құндылығы бар кітаптар оқығанды жақсы көрем дейді. Мынау қазіргі заманғы айтып жатамыз, адам өлтіру, немесе басқа да қинаушылық кітаптарды оқығанды ұнатпаймын дейді. Тек осындай құндылығы бар, алатын білімі бар. Яғни жаңа happy end деп айтып жатамыз ғой, аяғы жақсымен аяқталатын әңгімелерді оқыған жақсы көрем. Оларды оқыған кезде мен өзімде жақсы ұйықтаймын дейді, жақсы демаламын дейді. Тамаша. Мен бір сұрақ қойғым келіп тұр, енді осы жерде бір заң сұрақ деймін, 30 жылдың аясында. Менің сондай сұрақтар. Жалпы біздің енді 30 жылдық тарихымыз, мемлекетіміздің тарихы үшін аз да емес, көп те емес, бірақ дей тұрғанмен 30 жылдың ішінде елімізді әлем танып үлгерген рас. Бірақ жеке осы кісінің өзі тұлға ретінде, профессор ретінде біздің мемлекетті қай кезден бастап білген, қай кезден бастап тани бастады Қазақстан деген жер барын, және бізге келуге не қызықтырды бұл кісіні? And he's asking that Kazakhstan has the 30 years independence history, and when you first have heard about Kazakhstan, and what is the main things made you to come to Kazakhstan? Yes, I heard about Kazakhstan as a country. I knew about Kazakhstan because of my education as a country in the world. But I didn't have much to do with Kazakhstan personally a long time ago. But about 11 years ago, I met somebody from KBTU in Almaty who came to a conference with me in Valencia, Spain. And after our conference, the person introduced herself to me that she was the head of department at KBTU in Almaty, and if I could come and teach for them. And then I had a leave at my university, and not long I received a message that, are you coming to Kazakhstan? I said, okay, I'll try and come. That was 2011, about 10 years ago. So that was my first visit to Kazakhstan. In 2011, I was teaching at KBTU, and a lot of universities in Almaty heard about me, SDU, so they also invited me. I taught at Al Farabi, and I taught at Taras just before the pandemic, before coming here this year. Енді Қазақстанды бір тәуелсіз мемлекет ретінде біраздан бері білем дейді, бірақ енді нақты келуге себеп болған жаңағы 2012 жылы Испанияда конференцияға қатысқан кезде, осы КБТУ дейміз ғой, Алматыдағы университеттің бір өкілі болып, Қазақстанға келмейсің ба деп сұрады дейді. Сонымен арада хат алмасып, Қазақстанға КБТУға келуге шешім қабылдадым дейді. Сонымен Эзду Сүлеймен Демирел университетіне келген, Аль Фараби университетіне келген.
Сонымен пандемияның алдында Тараз университетіне келіп, сол жақтарда сабақ берген. Тамаша. Енді Қызылордада қандай жерлер ұнады, не ұнады, қай жаққа апарып үлгерді сізді? Which places did you visit in Қызылорда and which places you like more? There's one question you didn't ask me. The question is, you keep saying you love Kazakhstan, you like Kazakhstan. Why do I like Kazakhstan? The answer I'll give is the food. I love food. I've been to almost all the restaurants in Қызылорда, and that confirms my love of food in Kazakhstan. Аппетиті жақсы болып тұр. Kazakhstan has one of the best. I've traveled all over the world. But there are 3 countries that have the best food that I realize. Kazakhstan is number 1. France number 2. And then Austria number 3. These 3 countries have very good food. So the food in Kazakhstan, when I go back home, I still keep thinking of the Barani shashlik, Barama, mantis, all the good food, plov, Bishparmak? Bishparmak. So I keep coming. Yes. Bishparmak. So I keep coming. Anytime I'm going to Kazakhstan, I say, yes, I'm going to eat well. So that's one thing that I've seen about Қызылорда. It has everything. Fish, the balik I like. That's a lot of balik. Yesterday, even in the restaurant, I ate balik at night. So Қызылорда is a perfect place about food for me. Енді түсінген шығарсыздар, шет жағасын жаңа Қазақстанды жақсы көргенде не үшін жақсы көрмедің деп сұрамадыңдар дейді. Ең басты демей ақ қояйық, енді жаңағы тамағы ұнады дейді. Яғни көп елдерде болдым. Соның ішіндегі тамақ жақсы бірінші орында Қазақстан, екінші орында Франция, үшінші орында Австрия деп отыр. Бірақ енді бұл кісінің сол себепті дейді Қызылорданың көптеген ресторандарында болдым дейді. Тамақтары ұнайды дейді. Жақсылдара деген Бұл жерде бұл кісінің қызығып отырғаны біздегі тамақтар шетелдегіміз таза ғой. Етіміз таза, барлығы осындай қоспасы жоқ, несі жоқ. Сосын арзан ғой шетелге қарағанда, еттің бағасы арзан. Онсыз да бар. Арзан деген қалай? Бізде жылқы жейтін біле ма? Do you know that we eat horse? Horse? Horse, yes. Bishparmak. I've eaten a lot of bishparmak. Бишпармақ жегеннен кейін жылқының етін жеп отырмын. Мен қақтамай сиыр көрмедім. Негізі енді жалпы етке деген махаббаты ерекше екен бұл кісінің. I like kaze. Окей. Kaze. Етке деген жалпы несі ерекше екен. Жалпы енді осы Канаданың азаматы ғой бұл кісі. Канада менен осы біздің Қазақстанның осы оңтүстік Қызылорданың деп айтайық, осы менталитет жағынан, осындай ұлттық тағамдар түрісінен болсын, жалпы ұқсастықтар бар ма екен, сәйкестіктер? He's asking that in Canada and Kazakhstan, exactly with Қызылорда, is there any similarities in, for example, food and mentality? Do you find some common things between Canada and Қызылорда? The only thing that I find common is the weather, cold, just like Canada. Yesterday it was quite cold, and I remember I just said, oh, this is like Canada today, the weather. But apart from that, the hospitality, like I said, I get from here, I don't get it back in Canada. So the similarities are just the weather, but people's attitudes are very different. People are more helpful here than that part of the world. People here have values. They respect each other. That part of the world, that does not happen so much. Енді бір ғана ұқсастығы ортақ нәрсе, бұл жаңағы ауа райы дейді. Канададағы сияқты салқын дейді. Кеше мысалға Қызылордада салқын болды дейді. Мен айттым деп, мына ауа райы Канадаға ауа райы сияқты дейді. Бірақ ерекшелігі бұл жердегі... Ояқта желі болып тұр осындай қатты. Тағы бір енді ерекшелігі дейді, бұл жақта құндылық, адамды сыйлау деген құндылығы өте жақсы дамыған. Бірақ әлемнің арғы бөлігінде, яғни енді батыс жағын айтып отыр ғой, бұл мәселе ондай құндылықты өте жоғары бағаламайды дейді. Тамаша. Енді Гүлназия, өзіңізге сұрақ қойсам, халықаралық байланыстар бөлімі алдағы уақытта қандай жоспарлар бар? Қандай мемлекеттерден тағы адамдар келеді бізге сабақ беруге?
Енді халықаралық байланыстар бөлімінің жоспары көп. Біз кеше ғана біз Мичиган мемлекеттік университетімен бірге жоба жазған болатынбыз. Осы олар Американың көптеген профессорлары біздің университетке келіп, бір 10 күнде сабақ беретіндей жоба жасағанбыз. Арал тарапына барып көріп, кеше ғана естіп жатырмыз. Сол жобамыз Америка елшілігінен грант ұтып алды. Енді келесі жылғы маусым айында жоспарлап отырмыз бір Американың. Енді басты бағытымызды сол Америка, Европаға қарай бұрып отырмыз. Осы білікті жаңағы топ деп айтамыз ғой, университеттермен бірге қарым-қатынас жасап, коллаборация, екі университет арасында коллаборация жасауға ұмтылып отырмыз. Сондай жоспарларымыз бар әзірге. Сәттілік, Құдай қаласа бізге. Расымен де бүгін жақсы бір әңгіме болып жатыр, және болды дегенде де ойдамын. Құрметті телекөрермендер, осы біздің келген қонақтарымыз арқылы сіздерде осы өңіріміздегі ең іргелі оқу орнында осындай шетелдің мықты мамандарының сабақ беріп жатқанымен де хабардар болған шығарсыздар деп ойлаймын. Бірақ енді өкінішке орай әңгімені дәл осы жерден үзуге тура келіп тұр. Себебі бізге берілген уақытта шектеулі екендігін тағы да ескерте кетейін. Ең бастысы осы уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет айтамыз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта осындай әлем таныған университеттің қатарына кіріп, сіздердің оқу орны және сол әлемнің мықты профессорлар келіп сабақ бере берсін деген ниеттеміз. Біздің Қорқыт енді Канадаға барып сабақ берсін. Тамаша. Гүләзия ханым, енді уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Енді бағдарлама соңында біздің мейманымыздың біз үшін де экзотика ғой, 30 жылдық мерейтойымызға арнайы өзінің құттықтауын тыңдасақ деп отырмыз. As you know, this year we are celebrating the 30th year of our independence, and you are asked to make some, to give some wish for our country, for this our holiday, for this our celebration. Good. Actually, the first time I came to Kazakhstan, you were celebrating your 20th anniversary. And I gave a speech at SDU, Suleiman Demirel University, about the independence. And what I see in Kazakhstan is the peaceful country that it is. It's so peaceful, and as the years proceed, go along, I want this peace that you have to continue. And I wish you all the best, and very soon you will be one of the best countries in the world if you continue the way you are going now. So I wish you the best. СДО-ға келген кезде Қазақстан 20 жылдығын тойлап жатқан болатын дейді. Сол кезде де мен өзімнің тілегімді айтқанмын дейді. Ең бастысы сіздердің елдеріңізде бір бейбітшілік бар дейді. Егер осы бейбітшіліктен таймаңыздар дейді, егер осы жолмен жалғастыра беретін болсаңыздар, яғни бір ірі дамыған мемлекеттердің қатарына кіресіздер дейді. Ең бастысы бейбітшілікті сақтаңыздар дейді. Осы бізге барлық жақсылықтарды және бейбіт өмірді сақтауды тілеп отыр. Иншаллах. Тамаша. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызды осымен түйіндейміз. Келер аптада жақсы жаңалықтармен 11-ші студия төрінде жүздескенше. Аман сау болыңыздар.